Сәлем, достар! Сіздермен бірге Комеди Кидс бағдарламасы. Құрметті аналар, әжелер, қарындастар, әпкелер, сіздерді көктемнің алғашқы мерекесі, 8-ші Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін бізде қонақта Динаш Мүсілімхан. Динаш, қош келдің. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйің қалай? Өте көңілдімін, күшті бәрі. Сені де осы 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Байқайсың ба, Динаш, осы 8-ші Наурыз болған кезде бүкіл қыз-келіншектер, аналарымыз, әпкелеріміз, қарындастарымыз гүл шоқтарымен жүреді? Иә, көрген. 8-ші Наурызбен гүл бір-біріне тікелей байланысты. Иә, себебі бұл Наурыз көктемде гүлдер жайнайды және осы барлық қыздар сияқты жайнап тұрады. Дұрыс айтасың. Ал Динаш, енді саған бір қызығырақ сұрақ қойын. Сондай бір гүлдермен байланысты сен өзіңді қандай гүлге теңейтінің? Біз көбіне қыздарды гүлге теңеп жатамыз ғой. Қызғалдақпен теңеймін өзімді. Неге? Білмеймін. Маған ұнайды. Қызғалдақ та сен секілді әдемі. Рахмет. Енді Динаш, ал мен болсам сені жасмин гүліне теңейтінемін. Не үшін? Себебі жасмин гүлінің де аты сенікі секілді ерекше ғой. Рахмет. Енді атыңды айтқаннан кейін міндетті түрде атыңның мағынасын көбінесе сұрап жататын шығар. Себебі басқалардан бір ерекше ат секілді Динаш деген. Негізі менің атымды Дина Нұрпейісованың құрметіне қойған, күйші болсын деп. Құрмет достар, біздің Динаш сол Дина апамыздың жолын қуып дәл қазіргі уақытта домбырамен айналысады. Иә. Тамаша. Енді 8-ші Наурыз деп жатырмыз, мереке. Жалпы сендердің отбасыларыңда осы 8-ші Наурыз мерекесін қалай тойлайды? Бізде біздің әкеміз, отағамыз бізге кешке қарай гүлдер алып келеді. Тамаша. Және біз оны тойлаймыз. Өнер мектебінде бізге тек қана жай сабақтардан емес, және сольфеджи дегендей музыка әдебиеті, музыка әдебиетінде бізде ол жерде тарихтар болады. Дина Нұрпейісова, Бах Себастьян дегендей. Тамаша. Енді сен 10 жасыңда әжең домбыра мектебіне алып барды, содан кейін бір сәттер болған жоқ па, сенде домбыра ұнамай қалып, жалығып кететін кездер? Жоқ, бірақ қиналған сәттерім болған. Қалай? Неден қиналдың? Бір күйлер болған, ноталар түсінбеген кезімде сол жерде болған. Домбыра қазақ ұлтының ұлттық аспабы, иә? Иә. Нағыз қазақ қазақ емес. Нағыз қазақ домбыра. Сен кейде өзің бір күй шығарғың келмей ма? Иә, шығарғым келеді. Үйде отырып өзім мелодияны істеймін, құрастырамын өзім. Дәптерге жазамын, сосын барып өзім үйде ешкім жоқ кезде ойнай саламын. Динаш, енді сен өскенде кім болғың келеді негізінде? Қазір енді музыкалық аспап, соның ішінде домбыра аспабын емін еркін үйреніпсің, меңгеріпсің. Ал болашақта? Ал болашақта менің медицинаға барғым келеді, немесе осы домбыра аспабын жалғастырғым келеді. Тамаша, екеуі де халыққа пайдасы өте қатты, жақсы тиетін мамандық иелері. Yeah. Неге дәрігерлік? Мен кішкентай кезімнен бастап өзім қызығатынмын. Күшті әсерді өзім сезіндім келеді және осы адамдарға көмектескім келіп жүр. Өнерлі адамдарға домбыра тартқан кезде, мысалы, ән айтқан кезде, енді басқа да өнер түрлерінде міндетті түрде қажет не ол шабыт, иә? Ал сен шабытты қайдан аласың? Өзім үлкен дәрежелерге жеткім келеді, сондықтан өзім тырысып осы дәрежеге жеттім енді. Тамаша. Ал сен домбырамен жарыстарға қатыстың ба? Иә. Yeah. Қандай жарыстарға қатыстың? Шаттық деген жарысқа қатысқанмын. Басқа қалаларға бардың ғой? Иә, yeah, Түркістан қаласына барғанмын. О, тамаша. Түркістан ұнады ма саған? Иә, yeah, қатты ұнады. Несімен ұнады? Өзінің табиғатымен ұнады. Және ғимараттарымен ұнады. Өте әдемі екен. Ұнады маған. Тағы басқа қандай қалаларда болдың? Әлі болған жоқпын. Вот осы 2024-те барғым келіп тұр. Аха, тамаша. Енді жарыстардан міндетті түрде бірінші орын, екінші орын барлығынан бар шығар, иә? Иә, гран-при бар, үшінші орында бар, бірақ
кедес қалар үшінші орын. Екінші және бірінші орындар бар. Ал осы біздің ұлттық аспаппен шет мемлекеттерге жарысқа баруға болады ма? Болады. Ал сен барғың келе ме? Барғым келеді өте. Мысалы, қай мемлекеттерге? Мысалға Америкаға барғым келген шығар. Америкада көптеген ұлттар бар, өзіңіз білетін болсаңыз. Америкада күй тартқан кезде, далада тартқан кезде адамдар көп жүретін жерде тартқым келеді. Қалай ойлайсың осы домбыраны дәл қазіргі уақытта маған үйреніп кетуге болады ма? Әрине шабытыңыз болса үйренуге болады. Домбыраны үйрену үшін ең бірінші неден бастау қажет? Ең бірінші қолды қоюмен және нотаны таны бастаудан. Шамамен қанша уақытта домбыраны үйренуге болады? Бір жылдан. Бір жыл. Бір жылдан. Уақыт сен домбыраны толық үйреніп аласың. Иә. Yeah. Аха. Тамаша. Ал осы домбыра жаңағы екі мектепке қатар барам дедің. Домбыраны енді домбыраға баратын мектеп, яғни өнер мектебінде сенің үлгерімің жоғары деңгейде екеніне мен сенем. Yeah. Көрініп тұр енді ол. Ал өзіңнің жалпы білім алатын мектебіңде сабақтарың қалып кетпей ме? Жоқ. Бәріне үлгеріп жүрмін. 4-5 алып жүрмін. Аха. Қай пәнді өте қатты жақсы көресің? Мен биология мен қазақ тілін өте қатты жақсы көремін. Неге сол пәндер? Маған бәрі қызықты болып жүр және бағана айтып кеткенім бойынша дәрігер болғым келеді. Аха. Тамаша. Енді сен жаңа айтып кеттің, сенің атыңды Дина Нұрпейісова апамызға ұқсасын деп қойған, иә? Иә. Дина Нұрпейісова апамызды мен білемін енді, бірақ біздің жас достарымыз білмеуі мүмкін. Сол кісі туралы қандай ақпараттар білесің? Дина Нұрпейісова кішкентай кезінен, ол негізінен күйге жақын болған болатын. Ол кішкентай кезінде домбыраны алып, өзі құрастырған болатын күйлерді. Yeah. Дина Нұрпейісова апамыз Құрманғазы атамыздың шәкірті. Тамаша. Енді Динаш, сен біздің студиямызға домбыра алып келгенсің. Иә. Yeah. Біздің достарымыз да біліп отқан шығар, біздің Динаштың қазір бізге өз өнерін көрсететін. Қандай күй шертіп бересің? Ақжелең, Еспай Ақжелең. Бұл Ақжелең күйі. Аха. Негізінен әйелдердің, жас қыздардың құрметіне арналған нәзіктілік, мейірімділік. Біздің тақырыпқа дәл ме дәл келеді екен, ә? Нәзіктілік және көркемділікті сипаттайтын күй болады. Аха. Барлық аналардың, қыз келіншектердің, әпке қарындастарымыздың құрметіне ақ желең күйі, yeah. Динаштың орындауында. Кеттік. Thank you.
жарайсың. Тамаша, керемет. Рас мен де күй деген негізі шынмен сөйлейтін секілді, иә? Иә. Шынмен нәзіктіктің бір ерекше сыпайылықтың үні шығатындай. Жақсы, Динаш, сені де мерекеңмен шын жүректен тағы да құттықтаймыз. Рахмет. Болашақта Дина апамызға ұқсаған тамаша күйші болатыныңа сеніміз мол. Алдағы барлық жарыстарға тек қана сәттілік тілейміз. Сабағыңды жақсы оқы, жарай ма? Жақсы, рахмет. Құрметті достар, осымен біздің бүгінгі шығарылымымыз өз мәресіне жетті. Біз бүгін бізде қонақта болған күйші қыз Динаш және де мен Бек Сұлтан. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар.